қосшысы болғандарына материалдарыңыз құтты болсын ендеше қолсап қошеметті қойыңыздар. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай 90 қызметкерге пәтер кілттері салтанатты жағдайда табысталды. Бұл күні су жаңа баспаналарға мемлекеттік қызмет пен мәдениет саласының өкілдері ие болды. Шашу! Бүгін Гүлмира Қайықбаеваның да шаңырағында үлкен қуаныш. Төрт балалы жалғыз бастана туған туыстың ортасында қоныс тойын тойлауда. Осыған дейін баспанаға зары болып, пәтерден пәтер көшкен бұл жандар тұрғын үй кезегін үш жыл күттік дейді. Тағдыр жазуыммен жолдасымнан айырылып қалған соң осы төрт баланы асыраймын деп таудан тасқа басымды ұрып, одан сонда да өзімнің кітапханашылық мамандығымнан айырылмай, қайда жүрсем де осы отыра кітапханасы ең бірінші құрған кезде осыған келіп, бірден қабылданып, өте қуанышпен жұмыс бастап кеттім. Ал, сәлеміз, құтты болсын. Облыс бюджетінен 717 миллион теңге жұмсалған үйлермен танысқан облыс әкімі Жансейіт Түймебаев бастаған жергілікті билік өкілдері пәтерлерді аралап шықты. Айта кетейік, былтыр өңірде мемлекеттік және бюджеттік сала мамандарына 51 қызметтік пәтер берілген. Соңғы 2 жылда Шымкентте мемлекеттік бағдарламалар аясында 80 тұрғын үй пайдалануға беріліп, 5,5 мыңға жуық отбасы қоныс тойын тойлапты. Мақпар Ыспаева, Амантай Өлбеков, Роман Пірімқұлов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.